Білім беру ұйымдарын мемлекеттік аттестаттаудан өткізу, педагогикалық этика және оқу жылын аяқтау бойынша баспасөз брифинг өтті. Өз кезегінде сөз алған Шымкент қаласының білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Нұргүл Шәмшиева балалардың жазғы демалысын тиімді пайдалану және биылғы бітіруші түлектерге қойылар талаптардың қатаңдатылғанын сөз етті. Мамандардың айтуынша 90 күндік демалыс кезінде ұстаздарды құрылыс жұмыстарына немесе педагог мәртебесіне сай келмейтін істерге тарту заңмен қаралатын болады. Сонымен қатар түлектердің бітіру кешінде мұғалімдерге қымбат сыйлық жасау мен ретсіз ойын сауық жасауда толықтай қадағалауда болмақ. Біріншіден, мына педагог мәртебесі туралы айтатын болсақ, өздеріңізге белгілі, 2019 жылдың 27 желтоқсанында педагог мәртебесі туралы арнайы заң қабылданған. Одан кейін Білім министрлігі тарапынан педагогикалық әдеп ережелері арнайы бұйрықпен бекітілген. 27 сәуірде осы жылы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрі Аймағамбетовтің бұйрығымен педагог қызметкерлерді рұқсат етілмеген тыйым салынған жұмыстарға тарту, олардың құқықтарын бұзуға жол бермеуге тыйым салу туралы арнайы бұйрық тағы шықты. Осы бұйрыққа сәйкес педагог қызметкерлерді өзінің лауазымдық нұсқаулықтарында көрсетілмеген жұмыстарға тартуға жол берілмеуі тиіс. Атап айтатын болсақ, ол педагогтерді жөндеу жұмыстарына тарту, газет журналдарға жазылуға мәжбүрлеу, одан қалды мынау қазір жөндеу жұмыстарына байланысты материалды техникалық базаны нығайту үшін қандай да бір өзінің қаражаты есебінен заттар алу немесе жөндеу жұмыстарын жүргізуге мәжбүрлеу. Содан кейін мұғалімдерге өзінің белгілеген тәртібінде көрілмеген тексерулер жүргізуге жол бермеу. Міне негізгі осындай жол берілмеуі тиіс жағдайлар осындай. Өздеріңіз білесіздер, қазір педагог қызметкерлер ұлттық біліктілік тестілеу тапсырады. Сол ұлттық біліктілік тестілеу кезінде өкінішке орай кейбір әріптестеріміз ереженің бұзылуына жол беріп жатты. Өткен жылы мысалға осындай 46 жағдай тіркеліп, осы әдеп жөніндегі кеңестің отырысында осы 46 біздің әріптесімізбен сөйлесіп, әңгімелесу жұмыстары жүргізіліп, осы мәселелер де қаралды. Жалпы оқу жылы қалай аяқталу рәсімі қалай өту керек, соңғы қоңырау, аттестаттау тапсыру рәсімдері қалай жүргізу керек. Бұл жұмысты біздің қалалық білім басқармасындағы әріптестеріміз жүргізеді тікелей. Бұл жұмысқа біз өз тарапымыздан мониторинг жүргіземіз. Яғни соңғы қоңырау рәсімін өткізу кезінде аттестат тапсыру, яғни мектеп бітіру кешін өткізу кезінде ешқандай да ата-аналар тарапынан, балалар тарапынан ақша жинау, қымбат көліктерді жалға алу, мейрамханаларды тойлау, мектеп әкімшілігіне немесе мұғалімдерге қымбат сыйлық жасау дегендерге жол берілмеу керек. Біз осы жағынан осы қалалық білім басқармасымен бірлесіп осы жұмыстардың мониторингін жүргіземіз.